Баршаңызға сәлем, сіздермен арайлым. Бүгін мен сіздерге құлпынай қосылған фризе деп аталатын француздық торттың рецептісін сынамын. Бисквиті өте жұмсақ, ал кремі өте дәмді болып шығады. Дәл осы рецепті көру үшін видеомды соңына дейін қараңыздар. Ең алдымен бисквитін жасайтын боламыз. Бисквитін жасау үшін бізге керекті ингредиенттер 3 жұмыртқа. 3 жұмыртқаны алдымен сарысын және ағын 2 ыдысқа бөліп аламыз. Бөлген кезде абай болыңыздар. Біздің сары уыздарымыз ақ уыздарға түсіп кетпеу керек. Енді біздің қантымызды осы ақ уыз бен сары уызға ортасынан тең етіп екіге бөліп саламыз. Ең алдымен ақ уыздарды жақсылап миксерлейміз. Ақ уыздарды миксерлеген кезде бізде осындай крем тәріздес безе болады. Яғни бізде ыдысымызды төңкерген кезде ол ағып кетпеу керек. Енді сары уыздарымызды миксерлейтін боламыз. Енді миксерлеген ақ уызымызды сары уыздың үстіне салатын боламыз. Лопатканың көмегімен астан үстіне қарай араластыратын боламыз. Одан кейін оның үстіне онымызды сеткадан өткізіп салатын боламыз. Дәл осы видеода көрсетілгендей араластыратын боламыз. Не біздің? Бисквитке арналған қамырымыз дайын болды. Енді формасын дайындаймыз. Менде форма 18 диаметр, бірақ сіздерде қандай форма бар, кез келген формаға жасай беруге болады. Мен биік болғанды қаладым, сондықтан осындай 18 диаметрлі формада пісіремін. 180 градуста 20-25 минуттай пісіреміз. Сіздің пешіңізге байланысты. Піскеннен кейін ағаш таяқшамен тексеріп алатын боламыз. Таяқша құрғақ болып шықса, яғни біздің бисквитіміз пісті деген сөз. Енді кремін дайындаймыз. Кремін дайындау үшін бізге 300 мг сүт қажет болады. Оның үстіне қантымызды саламыз 200 грамм. Екеуін газда қантымыз ерігенше қайнататын боламыз. Бөлек ыдысқа енді біздің 3 жұмыртқамызды салатын боламыз. Бұл жерде ыдыстарыңыз газға қоятындай болу керек, өйткені біз қазір бұны барлығын газге араластырамыз. Оның үстіне мен крахмал қостым, крахмал 60 грамм. Енді барлығын жақсылап араластырамын блинчиктің көмегімен. Оның үстіне біздің сүтіміз бен қантымызды құямыз. Енді оның үстіне біздің сүтіміз бен қантымызды салатын боламыз. Мен бұл жерде видеода көрсетілмей қалды. Және барлығын жақсылап араластырамыз, дәл осындай қою болғанша. Одан кейін оның үстіне сары майымыз салатын боламыз. Сары май тек 100 грамын ғана саламыз, ал 100 грамын бөлек алып қоямыз. Және жақсылап миксерлейтін боламыз. Бізге енді 15 грамм желатин қажет болады, оның үстіне 50 грамм суды құямыз. Суымыз бізде салқын болу керек, және жақсылап араластырып 10 минутқа қалдырамыз. Енді біздің қалған 100 грамм сары майымызды осы жерде қосатын боламыз, біздің сұйықтығымыз суыған сәтте. Ал желатинді водяная банияда сұйықтығы осындай болғанша араластыратын боламыз. Енді бұны да біздің кремімізге құятын боламыз. Жақсылап миксерлейтін боламыз. Миксердің көмегімен осымен біздің креміміз дайын болды. Енді суығанын күтеміз. Біздің бисквиттерде суыды, суығаннан кейін оны екіге бөліп аламыз. Форманың сыртын мен пищевая пленканың көмегімен осылай, яғни қаптап шығатын боламын. Бірінші бізде коржымызды саламыз. Коржы салғаннан кейін шет-шетіне жартылай бөлінген клубникаларды қоямын. Оның үстіне кішкене мөлшерде ғана біздің кремімізді салып, оның үстіне тағы да клубникаларды қоямын. Дәл осы видеода көрсетілгендей сіздер жасайтын болсаңыздар, сіздерде осындай әдемі торт шығатын болады. Тағы да оның үстіне кремімізді салып, яғни лопатканың көмегімен дүзулеп шығамыз. Ең соңғы коржымызды салатын боламыз. Оның үстіне қалған кремімізді салып, жақсылап бетіне жағып шығамыз.
Енді біз бұны тоңазытқышта 3-4 сағатқа қалдыруымыз керек. Немесе егер сіздер кешкісін жасасаңыздар, онда таңертеңге бірақ алсаңыздар болады. Кремі коржға сынып, өте дәмді болып шығады. Мен де дайын болды. Мен кешкісін жасаған болатымын. Таңертең алдым. Оның бетіне менде Қазақстан шоколадын теркадан өткізіп, септім. Енді формамызды алатын боламыз. Формамызды алған кезде, яғни дәл осындай көрініс болады. Оның бетіне әсемдік ретінде мен клубникаларды қойдым. Торт бізде дайын болды. Өте дәмді, бисквиті өте жұмсақ, керемет болып шығады. Кескен кезде дәл осы видеода көрсетілгендей әдемі кесіледі. Бұл құлпынай тортын мен осыдан 2 жыл бұрын жасаған болатымын. Мен жолдасыма, отбасыма өте қатты ұнады. Сондықтан мен сіздерге осы рецепті тағы да жасап түсірдім. Сіздерге ұнайтына сенімдімін, достар. Жасап көріңіздер, міндетті түрде жасағаннан кейін өз пікірлеріңізбен бөлісіңіздер. Достар, егер видеоны осы жерге дейін қараған болсаңыздар, міндетті түрде каналыма жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Және болашақта менен қандай рецепттер күтесіздер, оны да комментарияға жазуды ұмытпаңыздар. Мен міндетті түрде оқитын боламын және жауап беремін. Сіздермен болған арайлым, рецепт ұнаса, тағы да лайк басуды ұмытпаңыздар. Қош, сау болыңыздар.